өздерінің қалқына ақша беріп жатыр. А біздің мемлекет не істеп жатыр? Міне басталып кетті ашаршылық. Балаларымыз аш дейді. Халықты қанай бермеу керек. Мен оған қарсы болдым. Алтақ компания алады. А қалғандарына рұқсат жоқ. Қулардың компаниясы, солардың туыстары 80 миллион теңгені жымқырып кеткен. Қайда? Жоқ, оны ешкім де білмейді. Бірақ ол қанша, қай жерде жатыр? Оның барлықтарын тексерту керек, оны ешкім айтпайды. Бізде қазір коррупционерлер малша жайылып жүр. Қай жерде болсын, көптеген қулар жерді алды, сатып, ақшаны қалтасына толтырып алады. Сол жерлердің бәрін есепте бөліп беру керек. Олардың фамилиялары бәрі белгілі, а бәрінің аузын жабу керек. Айтатын болса, желкелерінен сүйреп, ұрғанын ұрып, соққанын соғып, 15 күнге жау жатыр, полицияның іштігіменен халықты ұстап отыра алмайды. Тек жағымпаздар менен коррупционерлер ғана отыр. Қайда бара жатырмыз біз? Армысыздар, құрметті Нұрсила каналының ой түбінде жатқан сөз бағдарламасының көрермендері. Ой түбінде жатқан сөз шер толқытса шығады дейді. Бүгін Балташ ағамыз келіп отыр. Бүгісінің көргені көп, айтары көп, сондықтан біраз шер толқытып, сіздермен ой түбінде жатқан сөздермен бөлісуге тырысамыз. Қысқаша енді Балташ ағаны таныстырып кететін болсақ, мүмкін кейбір жастар біледі бермейтін шығар. Бүгісі енді анау Совет өкіметі кезінде 30 жасында облыстың басшысы болған, ауыл шаруашылығының премьер-министр болған, үлкен-үлкен лауазымды қызметтерде істеген, шетелде Қазақстанның өкілді болып, посол болып та жұмыс істеген, өмірлік тәжірибесі оқыған тоқығаны көп жастарға айтатыны, және де мемлекет басында жүрген адам, енді мемлекеттің сырт көз сыншы дейді ғой, қазір қандай қателігі бар, қандай дұрыс жағдайы бар, соғанда өзінің нақты кәсіби ойын көбінесе журналистер, үйде отырған адамдар бәріміз саясаткер болып кетеміз ғой, ананы былай жасау керек, мынаны былай жасау керек, Европа бүйтеді екен, Қытай бүйтеді екен деген сияқты. Сондықтан бүгін өзі саясаткер, өзі экономист, және ауыл шаруашылығынан маманы, министр болған ағамыздан біраз ой түбінде жатқан сөздерін шығарып көрейік. Балташ аға біздің шақыртуымызға қарсы алып, мына ой түбінде жатқан сөз бағдарламасына қош келдіңіз. Енді барлық қазір шәйнекті қоссаң да, көкжақшықты қоссаң да бәрінің айтатыны қазіргі екі жағдай. Біреуі мына коронавирус, екіншісі мына осы коронавируспен бірге келіп жеткен кризис, экономикалық кризис. Осы жағдай жайлы сіз жалпы әлемге тигізіп жатқан осының кеселі, соның ішінде Қазақстанға тигізіп жатқан кеселі жайлы нақты қазір не айтар едіңіз? Бізде көк жәшікті тыңдаймыз, американецтер бүйтіп жатыр екен, користер бүйтіп жатыр, Ресей бүйтіп жатыр. Осы жайлы өзіңіздің көзқарасыңыз. Енді мынау сұхбатқа шақырғаныңа рахмет, Бекір, рахмет. Неге десең, сіздердің YouTube каналдарыңды Қазақстанның көпшілігі оқып, тоқып, көріп отырады. Неге десең, сіздердің каналдарыңыз жанды жақты, әлеуметтік желіде өзінің орны бар каналдарыңның. Сондықтан енді жаңағы қойған сұрағыңа мен былай деп жауап берер едім. Бұл коронавирус дегенде дүние жүзіне келген бұл бір апат үлкен. Пандемия деген сөз ол дүние жүзінде жарияланған апат. Бұл апат аурудан аман сау құтылып кету үшін мынау әгі медицина саласының, медицина саласында істеп жүрген ғалымдардың айтып жатқанын орындау керек. Ол бір. Екіншіден, міне бүгінгі күні біздің мемлекетімізде мынау карантин деп екі басқаланы жауып тастады. Біреуі Астана, екіншісі Алматы. Сауда орындары жабылды. Шағын бизнес түгел жабылды. Халықты үйіне таратты. Бар үйіңді отыр деді. Ал енді дүние жүзінде болып жатқан тәжірибені алып қарайтын болса, дүние жүзінің анау ақштан бастап дамыған мемлекеттер өздерінің халқына пособие беріп жатыр. Ақша беріп жатыр. Сендер қиналмаңдар. Мынау коронавирусқа байланысты үйлеріңді отырып қалған кезде қарындарың ашпасын. Дәрілеріңді уақытында сатып алып отырыңдар, тамақтарыңды уақытында сатып алып отырыңдар деді. А біздің мемлекет не істеп жатыр?
Ал енді бүгінгі күні алып қарайтын болсақ, біздің халықтың сол 80% қазір қайыршылық жағдайға айналды. Кедей, қайыршы аяқ алып кетті. Менің сұрайтыным Қазақстанның басшыларынан, Назарбаев мырзадан, Тоқаев мырзадан, Мамин мырзадан тезірек халыққа көмегін шешін, тез шешін. Міне басталып кетті ашаршылық. Қазір үш облыста халық шығып Нұр Отан партиясынан, акиматтардан тамақ сұрап жатыр. Балаларымыз аш дейді, балаларымыздың қарны аш дейді, беріңдер дейді. Шымкент, Қызылорда облысы, содан кейін мына Орал облысы тағы да шығады қазір. Сондықтан бұны тоқтатуға болмайды. Тезірек халыққа ақшасын, пособиясын беру керек. Ертең халық одан сайын күйзеліске ұшырап, көшеге шығып кетпесін дейсіз ғой. Енді аға, сіз енді ауыл шаруашылығы министрі болдыңыз. Енді халыққа ең керегі азық-түлік қой қазіргі кезде. Егер бұл карантин әлі мүмкін бір айға, мүмкін екі айға созыла ма, әлі ешкім анықтап айта алмай отыр ғалымдарды. Бәріміз күндізін оқып отырмыз. Сол кезде керек енді айтайық. Бидай, ұн, күріш, мына сұйық май дегенді, соның кейін немене ет. Соның ішінде ең басты орында бірінші астық. Енді Қазақстанға осы екі айға жететіндей және егінде кетіндей және халықты нанмен қамтамасыз ететіндей астық қоры бар ма екен? Сол жайлы сіздің хабарыңыз бар ма? Енді зерновая расписка дейді, әрқайсысы өзінің ана қоймасына сақтап отырады ғой. Сол бойынша астықтың қоры жеткілікті ме екен? Қазір оңге мынау теңге құлады, доллар көтерілді деп экспортқа сатылып кетіп қауіп жоқ па? Мемлекеттік комиссия құрылды ғой. Мемлекеттік комиссия ең бірінші ана жерде комитет бар. Матрезерв дейді. Материальный резерв. Соғысқа, тағы да басқаға. Мынау енді соғыстан кейінгі екінші бір сондайма опат. Бұл апаттан аман өту үшін санау керек қой. Қоймада қанша жатыр? Бидай қанша жатыр? Күріш қанша жатыр? Тағы да дәнді дақылдар адамдарға керек қанша жатыр? Ол қанша күнге жетеді? Қанша айға жетеді? Жаңа егістікті алғанға шекейін жете ме жетпей ме? Соны есептеу керек қой. Оны есептеп атқан ешкім жоқ. Халыққа жариялап атқан ешкім жоқ. Халық бүгін елеңдеп отыр. Енді екі айға жететіндей астық бар деп осылай деп айтты деп Тоқаевтың сөзін естіп қалдық. Енді айына Қазақстан қанша осы азық түлік әсіресе мына нанды, ұнды қанша қолданады екен? Нан менен дәнді дақыл мынау наннан басқа жейтінге біздің Қазақстанға мына 18 миллионға 6-6,5 миллион тонна керек бір жылына. Бір жылға да? Да. 6-6,5. Ал енді ол 6-6,5-ды егер бөлетін болсақ, сонда айына 500 000 тонна керек. Ал енді қазір жаңа егістікке жету үшін 4 ай керек. 4 айды қосқанда егер 2 миллион тонна қоймада жатыр ма екен, жатқан жоқ па? Оны мен де білмеймін, аса ешкім де білмейді. Тоқаев мырза айтты, қоймада бар, жетеді, қиналмаңдар, шаршамаңдар деп сөйледі. Бірақ ол қанша? Қай жерде жатыр? Қандай қоймада жатыр? Біз білеміз, мына Шығыс Қазақстанда бір элеваторды тексерген кезде, оның ішіне мынау бидайдың сабанын салып қойған. Келген адамдарға көрсету үшін үстіне бір кішкене бидайды сепкенде, астында мінекей сабан, мінекей біздің қоймада біздің астық жатқан деп. Сонда өтірік болуы мүмкін. Оның барлықтарын тексерту керек. Қоғам өкілдері қатысу керек оған. Егер қоғам өкілдері оған қатыспайтын болса, өздерінің шенеуліктерін бәрі тексеретін болса, оған аса сенімге болмайды. Енді екінші жағы мысалы. Мінекей қазір жазғы тұрым басталып жатыр. Жазғы тұрымның бір күні бір жылға азық деген афоризм бар. Сондықтан егер мен байқап отырым, мына сенаттың да депутаттары төрағасынан бастап тағы да басқалар ауыл шаруашылығына өздерінше кіріскен болады, бірақ нақты ештеңе айтпайды. Бізге азық түлік керек, бізге сақтану керек, келешектің барлықтарын жасау керек дейді. Ал ол келешекті жасау үшін не істеу керек? Қандай көмек ауыл шаруашылығына жасаймыз? Оны ешкім айтпайды. Менің айтатыным, егер ертеңнен бастап ауыл шаруашылығына нақты көмек бермейтін болса,
Егер немқұрайды егістікті өткізетін болса, ертең күз болады. Күз болғанда біз жартылап қана егістікті жинай аламыз. Неге десең, қара, жанармайдың бағасы өзгерген жоқ. Бұрынғы бағамен тұр. Мұнайдың бағасы қазір 3 есе түсті. Енді мұнайдың бағасы 3 есе түскеннен кейін Қазақстан бойынша сол халыққа жеңілдік жасамай ма? Неге десең, жартысын оның қазір түсіріп, жарты бағасы ғана қалу керек. Кем дегенде? Енді Балташаға, бұл жерде Қазақстанның бюджеті 40-41% осы мұнайден шикізаттан түскен ақшамен толтырылады, да? Ол бюджетке $60 деп салынған. 55-те. 55 деп салынған, 55 деп. Енді оптимист болса 60, кейін реалист 55 деп салған екен. Енді қазір 20-25-ке қолады. 25 деп 20-ға қолады деп айтқан. Қазір 23. 23 болып тұр. Екі есе қолады енді. Яғни бюджетке де түсім өте азаяды ғой. Енді қанша бір 6 миллиард па, қанша бюджеттің 6 миллиард түспей қалады. Оның орнын толтыру керек қой. Сондықтан егер де ішкі нарықта бензинді түсіріп жүретін болса, онда бюджет омсырайық қап, оның кейін бюджеттен қаржыландыратындар, мұғалімдеріміз бар, әскери адамдарымыз бар, дәрігерлеріміз бар, беретін пособиесі бар. Ойсырапқа ол жағынан төлей алмай қалып жүрмей ма? Жоқ, ол жағынан ойсырамайды. Неге десең, егер ішкі өзіміздің қолданатын мұнайды алып қарайтын болсақ, 10-12 миллион тонна. Егер ол 10-12 миллион тоннаның бағасын жарта есе түсіретін болса, одан іштеге кетпейді. Түсірмейтін болса, ана 6 миллиардты дағы жинап алмайды. Неге десең, егер біз егістікті дұрыстап өткізетін болсақ, жаздыгүні оның технология бойынша барлығын жасайтын болсақ, анау пестицид, гербицид дейді, барлығын беретін болсақ, жақсы тұқым болатын болса, техника дұрыстап істейтін болса, уборканы дұрыстап өткізетін болсақ, сол кезде біз бидай арқылы қайтарып аламыз. Неге десең, біз орта болсын жарайды енді. Сондайыма бір жауын, анау мынаудың барлықтары көктен нөсер жауып тұрып, ертең бидай 2 тонны болады деп айтпай-ақ қояйын. Егер біз 14-15 центнер бір гектардан өнім алатын болсақ, біз шетелге саталамыз. Где-то 4-5 миллион тонны бидай. Неге десең, биыл күздігіні бидайдың бағасы қымбаттайды. Міндетті түрді. Мына коронавирус, мынау келе жатқан кризис экономиканың бұған әсер етеді. Сондықтан біз ертең күздігіні мына сентябрь айынан бастап сол бюджетке ақшаны астық арқылы құйуға мүмкіншілік болады. Ал егер көмектеспейтін болса, түк те болмайды. Халық ашаршылыққа орнады, ертең жоқшылық пайда болады, ол кезде полицияның іштігіменен халықты ұстап отыра алмайды. Неге десең, әлі бір диктаторда ондай істеп көре алған жоқ, полицияның іштігіменен халықты басып ұстаймын деп. Бұл 21-ші ғасыр. 21-ші ғасырда халықты үйіне жауып қойып, аузын буып қойып, тыш отырғызып, ешкімді ұстай алмайды. Саған енді қазіргі тағы бір қорқыныш үйлетіп жатқаны халық көріп жатыр. Мен жұбайымның өзі базарға барып айтады, кеше картоптың бағасы осынша еді, бүгін осынша болып кетті, еттің бағасы былай еді, былай болып кетіпті деп баға көтеріліп жатыр. Осыны бағаны бір ұстап отырудың қандай жолы бар енді? Базарға барып бағаны бір жерге белгілеп қойып қою, оны аралап жүру, ол енді менің ойымша көшедегі желмен күрескен сияқты, ол қиын болады. Дегенмен мына қазір бәрі аңғызып айтып атыр, Шешінияның президенті қадырып айтыпты. Осындай баға, мысалы ана маска сатылады, одан 5 рубль, 1 рубль артық болатын болса, ана аптекан алындарда талап алындар деген сияқты. Бізде қандай бір қолданса болады деп ойлайсыз, бағаны ұстап отыру үшін? Енді бұл бағаны ұстап отыру үшін, мысалы, адам, ас адамның арқауы дейді. Адамның арқауы дұрыс болу үшін 6 түрлі тамақ бар өзі. Күнде жейтін, күнде керек. Соның ішінде жаңағы картобың бар, етің бар, майың бар, наның бар, содан кейін көкөніс бар. Міне бесеу болды ма? Енді алтыншысы жаңағы рис, тағы да басқалар. Сұйық май. Бұның бәрін ұстап отыру үшін біздің үкімет осының бәрін контрольге алу керек.
Қазір мінекі егістікте, егер картофельді дұрыстап егетін болса, содан кейін бізде картофель бар, бірақ қоймалар жоқ. Технология бойынша салынған қоймалар азғантай ғана. Жоқ, оны кейінгі немен қоя тұрып, қазір қымбатта батырды. Қазір әне бүгінгі Алматыдан карантин болып жабылады дегенде, жан жаққа қашқан адамдар айтады, көбінің ана таксиге көлік көтерейтін ақшасы жоқ екен деп. Енді азынаулақ қолындағы бір 20-30 мың теңгесіне қарап отырған адамдардың ана баға қымбаттай беретін болса, енді бір 10-15 күнде ақшасы таусылады ғой. Сондықтан бағаны ауыздықтап ұстап отырудың қандай жолы бар мысалы? Қазір қымбаттатпаудың. Міне, нан осынша болуға тиіс, сұйық май осынша болуға тиіс, күріш осынша, картоп осынша, ет осынша болды. Осы бағаны қатырып, осы карантин біткенше тым болмағанда. А оны карантин біткенше істеу оңай. Егер қоймаларда, мына бизнесмендерде жаңағыдай тамақтар болатын болса, ол бизнесмендердің бәріне түсіндіріп айту керек. Содан кейін мынау әгі базар деген, барахолка деген, көк базар дейміз, сары базар дейміз, ақ базар дейміз, оның барлықтарын тоқтатып, бізде қазір дүкендер жетеді. Сол дүкенге егер сол дұрыс бағаменен әкеліп беретін болса, сатушылар, енді дүкеннің иесі бар ғой, егесі бар. Сол егелері өзінің шығаратын пайдасын ғана үстіне есептеу керек, сол бағамен ұстау керек. Шығынын дейсіз. Иә, шығынын. Ал егер үйтпейтін болатын болсақ, әркім әртүрлі ешкіні айдайтын болса, оның бағасы 2 есе көбейеді, 3 есе көбейеді, 4 есе көбейеді. Яғни ана беретін шикізатты, мен өзім мысалы өзім Үржарда нан өндірумен айналыстым. Сол кезде мысалы нанға енді белгілі ең бірінші оның бағасы әсер етеді. Сондықтан оның бағасын осылай қатырып ұстап отырса, бидайдың бағасын, майдың бағасын қатырып ұстаса, содан кейін міне наның 65 теңге, 70 теңге. Сен өндірістік шығыныңды жабасың, үштен бір 5-10% пайдаңды көресің деп, сол бағамен енді бірақ бастауы сол шикізаттан алады ғой. Шикізатты немен ұстап отырса да? Солай ұстап отыратын болса, ал бізде енді қалай? Ешкім ештеңеге жауап бергісі келмейді. Бұл мына үкіметте істеп жүрген шенеуніктердің, ауданның әкімдері бар, қаланың әкімдері бар, облыстың әкімдері бар. Осылардың барлықтары жұмыс жүргізу керек, түсіндіру керек ол бизнесменге. Бір күн тапқан ақшасыменен ол байып, олигарх, миллиардер болып кете алмайды. Сен енді мінекей осыншама қоймаңда жатыр, айт, бірақ осының бағасын көтерме. Болташаға, қазір сауда орындарына бер осы бағамен. Қазір ойлаймын, мен түсіндіргеннен гөрі бір жарлық қабылдап, қазір бір қатаң бір шаралар қолдану керек сияқты, әрқайсына түсіндіріп жатқаннан гөрі. Жоқ, енді бұл Рамзандікіндей болмаса да, соның маңайында. Міне, оның дұрыс. Совет үкіметінде әлі есімізде мысалы нан 20 тиын болатын, темекі есімде жоқ, енді арақ есімде қалып қапты, 3 сом 62 тиын, 4 сом 12 тиын деген. Сол 30 жыл ма 40 жыл сол бағын ұстап отырды ғой. Сол 3-4 айға негізгі өнімдерге бір жеке саудада бағасын қатырып қойып тастаса, соңын өндірушілерге сол немен қатырып, аға белгілі мөлшерде сен осынша онша өндіресің деп соларға бір көмек беріп, оған кейін астықты сүйтіп тастаса, ондай болмаса әрқайсына түсіндіріп, сен ар-ұятыңа қара, мынау ұят болады, кейін халықты ойла дегенге, кәсіпкерлер қазір бәрі ар-ұятымен дайын емес деп ойлаймын. Бұл енді бізде әгі байған байғанның үстіне байысын деп, нарықтық экономика деп, анау сонау ағардада отырғандардан бастап, ана кішкентай бір әкімшікке шейін айтып жүрді. Біздің жұмысымыз емес, нарықтық экономика. Ол өзі өндірді, қаншаға сатқысы келеді, соншаға сатсын деген лозунг болды. Солай халыққа түсіндірді. Жаңа ғана кішкентай әгі бизнесмендерге, шояқ белсенділерге барлығына солай түсіндірді. Бірақ жаңа айтып отырған дұрыс. Бізде қазір апат. Коронавирус. Халық жұмыссыз отыр. Халықтың қаржысы жоқ. Сондықтан уақытша деп жаңағындай қаулы қабылдайтын болса, анау мемлекеттік комиссия арқылы содан кейін бақылауға алатын болса, оның бағасы күнде көтерілмес еді. Ал ондай жоқ. Жаңағы мен айтқандай, бізде нарық экономикасы ғой, бағаны көтермеңдер, қойыңдар дейді, оны тыңдағысы келмейді ешкім. Шындығында да егер үкімет қолға алам десе, карантин жариялады, көшеде адам жоқ. Бір кезде мына белбеу тақпайтын едік, белбеу тағасың деді, қазір бәрі тағатын болды. Дәл сол сияқты бағамен уақытша сондай бір шара қабылдауға болады.
оны қабылдау керек. Неге десең, халықты қанай бермеу керек. Аға, енді мына ауыл шаруашылығы жағына ойыссақ, енді біз мына әлемдегі 9-шы көлемдегі жер иеленіп отырмыз. Енді шындығында да біз мына ет өнімін, сүт өнімін, содан шыққан өнімдерді сыртқа экспорттауымыз керек қой. Бірақ менің өзімнің ет комбинатым бар. Мен осыдан бір 5-6 жыл бұрын Мамытбек министр болып тұрғанда соны қабылдауында бір ет комбинаттар жиналғанбыз. Сол кезде мен естігем 330 мың тонна ет осыдан 5 жыл бұрын әкеледі екен. Парагвай, Аргентина, Бразилия жақтан әкеледі екен. Соның квотасын 5-6 компания ұстап отыр екен. Сол кезде біз енді ет комбинаттары біз тікелей алайық. Аналардың үстінен баға осып береді ғой. Мына шығарған шұжығымыз арзан болсын деп. Және де мен мына қымызбен айналысып Қырғызстан мен істеген кезде қымыз кіргіздіртпеді, өйткені рұқсат алу қиын болды. Сол кезде менің осыдан 5 жыл бұрын 400 тонна күніне Қырғызстаннан сүт кіреді екен, және Белоруссиядан кіреді. Неге осылай болып қалдық? Біз енді абай айтқандай, тым болмаса кеттің ғой, мал баға алмай деп, қазақ жарайды біз мына жиһазымызды, киімімізді, аяқ киімімізді, сағатымызды, телефонымызды, көлігімізді шетелден әкелеміз. Енді қазақтың ет сатып әкелуі, сүт сатып әкелуі, бұл енді үлкен масқара ғой, май сатып әкелуі. Неге осындай жағдайға жетіп қалдық, қалай ойлайсыз? Осыдан шығу үшін не істеу керек? Бұл жағдайға жеткен кезінде колхоз совхоз болды. Жарайды енді, анау 20-шы ғасырды алайық, қазір 21-деміз. Ол кезде енді біз республика болып тұрдық. Біз республика болып тұрғанда 35 миллион қой болады. Ол ана жай жекеше, жеке шаруастама қойын санымағанның өзінде. Біз 50 миллиардқа шекейін жеткіздік. 45, 44, 46 миллиард қойдың басы болды. Миллион. Миллион. Енді өзің қара, біз ол кезде союзға, союзный фонд болады енді. Содан кейін оны бөлет. Анау Екатеринбургын анандай алады, анауын анандай алады, анандай алады, анандай разнарядқа келеді. Біз 300 мың тонна ет, таза ет артатынымыз жылына. 100 мың тонна май артатынымыз. Өзіміз жейміз ғой. Өзіміздің ішімізде қалады, республикада қалады. Артығын міне соншама артатынымыз. Енді бізде 2200-дей колхоз совхоз бар дағы. Сол колхоз совхозды қиратамыз, құлатамыз деді. Мен оған қарсы болдым. Колхоз совхозды құлатпау керек. Оның орнына бұларды үлкейту керек. Үш колхоз совхоздан бір акционерлік общество құру керек. Сол арада өзінің майын өзі өндірсін. Содан кейін оны паковать етсін, содан кейін оны сатсын өзі. Дегендей, мен үлкен 100 бет жазып бердім записканы. Жоқ, біз қазір крестьянский хозяйство құрамыз. Крестьянский хозяйство құрамыз деді дағы, күллі бұрынғы сақоздың, кеншарлардың техникасын бөліп-бөліп алып кетті. Біреуі Касимсоттың екі дөңгелегін алды, үшіншісі двигетілін алды. Неге десең ана жерде мастерск, мен өзім көзіммен көрдім соларды. Жүрмей қирап тұрған Касимсоттардың детальдарына шығып бөліп алды. Қалып кетті, іштеңе болған жоқ. Халықта металломба сатып жіберді. Колхоз совхоздардың бәрін құлатты, қиратты. Крестьянский хозяйство болған жоқ. Содан кейін ауданның әкімшіктері шықты. Одан облыстың әкімі шықты. Содан кейін алдыдағы бәрліктерін сатып, құлатты, орнына түк жасаған жоқ. Енді біз қазір жаңағы айтып отырған тамақтарыңды 40-50%-ның үстінде шетелден сатып алып келеміз. Валютаға, валютаға. Өзіміздікі қазір қаңғып жүр. Мынау қалаларға көшті, облыстың орталықтарына көшті, бір жерден үй алды. Үйге ақша жетпегендер қазір бір сол ат қора секілді бір қораларда өмір сүріп жатыр, жылап жатыр, еңіреп жатыр. Бізде бұрын ауыл шаруашылығында сол 42-43% халық тұратын. Қазіргі статистиканы байқасаң 32-33%. Өңгесі қайда? Кетті. Содан кейін коррупция. Коррупция деген қазір басып кетті. Жаңа айтып отырсың, 6 компания алады лицензия. Анау Бразилиядан, Аргентинадан әкелуге. Қалғандарына рұқсат жоқ. Олар неге десең, сол анау Мамытбеков секілді, Шүкеев секілді, құлардың компаниясы, солардың туыстары.
енді екеуі де ауыл шаруашылығында ешқандай қатысы жоқ. Бірнеше жыл анау Шөкеев вице-премьермен де басқарды. Мамытбеков деген өзінің туысын министр қылып әкелді. Ол бір енді сайқымазақ күлкілерді айтты. Түнде анау әгі нелерді, бұқаларды демалдыру керек, тайшаларды демалдыру керек, содан кейін оларды далаға шығару керек. Егер астықты анау әгі қоймаларға жинап алмасаңдар, анау поляның жиегіне төгіңдер дағы пленкамен жауып қойыңдар, ендік жылы жинап аласыңдар деді. Соның бәрін қарап отырды. Бір күні Назарбаевқа отчет беріп отыр Шөкеев, Мамытбек екеуі. Осыдан 5 жыл бұрын айтады, біз дейді 60-70 мың тонна мраморны етті қазір Россияға сатамыз. Міне бір жылдан кейін нұреке қазір сатамыз. Қайда ол? Несін сатты? Түгінде сатқан жоқ. Екеуі қазір ғана Түркістан облысын теміріп, соларды жүр. Бас деген жақсылық халыққа сол. Құлатты, жарды, бөлді, жойды, орнына ештеңе жасаған жоқ. Аға, енді мына менің білуімше Америкада 2% халық қазір ауыл шаруашылығына жұмыс істейді. Бүкіл Американың халқын сол ауыл шаруашылық өнімдерімен қамтамасыз етіп отыр. Тіпті оның қосымша сыртқа да шығарып отыр. Өйткені өте ірі, мысалы, ірі қара ұстай ма, қой ма, жоқ, астығы ма, өте ірі қожалықтар. Оларда өте қымбат анандай Джон Дир, небір үлкен-үлкен комбайндар бар, автоматизация. Ал бізде ондай ірі немелерді шаруашылық қазір жасай қою. Енді өте үлкен ақша керек, ол ақша крестьяндардың қолында жоқ, бірдекілі бір олигархтар болмаса. Енді біз қалай осы ауыл шаруашылығын енді етті сырттан әкемей, сүтті сырттан әкемей, өзіміз қамтамасыз етудің жолы қандай? Бізде енді неге десең, Америка дейміз, Канада дейміз, Бразилия дейміз, Аргентина дейміз, әр мемлекеттің өзінің мынау табиғаты басқа. Әр түрлі табиғат. Біздің табиғат басқа, Американың табиғаты басқа. Америкада мал бордақтайтын площадкаларда бір площадкада 100 мың қарамал ұстайды. Біз 100 мың қарамал ұстай алмаймыз. Бірақ біз 3 мың, 4 мың, 5 мыңға шекейін ұстай аламыз. Бірақ оған біздің ғалымдар, біздің мамандар, біздің ауыл шаруашылығын білетін азаматтар программа жасап беру керек, сол программамен жүру керек. Неге десең, мына қайтадан айналып келуге тура келіп тұр сенің сұрағыңа. Мына Шөкеевтің бір жолдастары, туыстары, мына Талдықорғанның ар жағында, Алматы облысында бір жерге алма егеміз деп бір неше гектар поляны алады. Содан кейін әкеліп бір алманың сабақтарын бірдеңені шұқып жерге салып қояды дағы субсидия алады. Субсидия шықты ғой, алманы өсіру керек деп. Субсидиясын алып алғаннан кейін бір жылдан кейін әгі жерді тастап кеткен. Содан кейін айтады, ей, мынау жер кімдікі? Ей, өздерің ала беріңдерші. Тракторды кіргізіп, тегістеп, ана шыбықтарын алып тастап, қазір біреулер егін егіп жатыр дейді. Сонда естідім. Ал енді бізде ешқандай технология, программа жасайтын болса дағы ол ан жерде қолданбайды. Неге қолданбайтыны? Оның үстінде коррумпированный коррупционерлер отыр. Аудандыкі бәрі болмаса да 90% әкімдер коррупциямен шұғылданады. Облыстыкі коррупциямен шұғылданады. Әйтпесе, мына пандемия, коронавирус кезінде ана Қызылорданың әкімін, облысының әкімін абақты қағамады. Анау арысқа жинаған фондтан 80 миллион теңгені жымқырып кеткен. Әй, арысты мен барып көрдім. Бейшерелердің түрлерін қарасаң, ана сол кезде, жарылған кезде барып қарасаң, су жоқ, тамақ жоқ, біреуі үйін аңдып қалған, қалған анау Шымкентке кеткен, жандағы ауылдарға кеткен, төбелері тесілген, едендерінің барлықтары қираған, анау түскен снарядтарға шығын көрдік. Соған көмектесеміз деп жинаған фондтың 80 миллион өзінің туыстарымен ұрлап алған. Енді қалай соны біздің мемлекет мынау коррупционерлерді жайып жерді. Біздің қазір коррупционерлер малша жайылып жүр. Қай жерде болсын? Малша жайылып жүр. Сондықтан қалай ет болады? Қалай сүт болады? Енді ауыл шаруашылығын сонда
біз Америка сияқты бәленбай мыңнан қазір сиыр сатып ал деп, және оны алған кезде асыл тұқымын алу керек қой. Біздің сиырларымыздың бәрі ешкі болып кетті, бір 5 литрден сүт береді, бір 150 грамға дейін ет береді. Енді ауылдағы адамдар бәрібір 30%-дан астам ауылда отыр. Соларды қалай соларға, мысалы, мен өзім бизнес тренинг өткізем, сонда бәрінің қоятын сұрағы, өте көп адамдардың сұрағы, аға, ауылда тұрамыз, немен айналыссақ болады ауылда тұрамыз. Бәрі нететіндер біраз дүкен ашады, сонан кейін сол жердегі ана мұғалімдердің бірнеке таратып береді, сонан кейін пенсионерлерге таратып береді, солар жалақысын алған кезде соның ақшасын жинайды. Басқа күнкөріс жоқ енді, азынаулақ сиыр. Ол сиырдың шөбін дейінсе тракторы жоқ, және ол сиырдың мысалы асыл тұқым сатып алайын десе ақшасы жоқ. Енді ауылдағы халыққа шынын айтқанда мен нақты не айтуды білмеймін. Мысалы сүтпен айналысайын десе, айналысып жатқандарды көбін білем, сүт бағытта ұстаймыз дейді. Бір 10-15 сиыры бар, одан 5-10 литр сүт сауады. Оның өзіндік құны жеммен сауған екенде 200 теңге кетіп қалады. Оны мына сүт зауыттар алатын болса 150 теңгеден алады. Базарға барса 150 теңгеден ары кеткенде өткізеді. Сондықтан шығын қып-қызыл. Одан ешқашан пайда таппайды. Мен атам мекеннен кредит алып жүрген шағын қазайшыларды білдім де. Сонан кейін мен оларға енді мен білетінім, мына Өскеменнің қасында бір беларустар келіп, бір жақсы бір қожалық бар екен. Бір 3000-ға 4000 сиыр ұстап отыр. Сонда беларустармен сөйлескенде олар айтты, экономикасы мынадай, 30 литрдан кем сүт берсе, одан ол сиырдан жақсы пайда таба алмайсың. Бұзауы, 14 айлық бұзауы 400-450 грамм салмақ тарту керек. Ондай мал енді қазір бірен саран. Сондықтан ауылдағы ағайынға бірдеме деп айтуға не айтуды білмейсің. Сіз не айтар едіңіз мысалы? Ауылдағы адамдар сөйтіп айтса, біз не істейміз десе? Менің айтатын біреу. Осы совет заманында, мен командировкаға СССР-дің жоспарлағанменен ФРГ-ге бардым. Онда екі Германия, ГДР и ФРГ. Содан менің жанымда переводчик бар. Бір электрикпен сөйлестім. Сосын әгіден сұрадым мен. Білімің қандай? Жоғарғы білім. Неге электрик болып жүрсің? Неге сен маман болмайсың? Ол айтты, мынау мен электрик болып жүргенім, менің алып отырған жалақым үлкен маманның жалақысындай. Мен өзімнің потенциалымды білем дейді. Мен ертең бір үлкен фирманы басқара алмаймын. Бірақ ана жерге барып, мына маман болғым келмейді. Электрик болып жүремін, екі демалысым бар, міне жұмысым менің таза, алып жатқан зарплатым осындай деп сөйтіп маған жауап берді. Жаңағы жауап біреу бас-басына қоя айдамау керек. Мынау кішкентай бөлініп қалған христианский хозяйстволардың, фермерлердің бәрінің басын қосу керек. Үлкен кең шар жасау керек. Ол акциясын алсын сол кең шардан. Содан кейін барып, біз қазір мемлекеттің күшіменен оны жай бизнесмен, бір крестьянский хозяйство жасай алмайды. Мына асыл тұқым нелерді жасау керек, кең шарларды. Асыл тұқым өсіретін. Сол егер асыл тұқым өсіретін кең шарлар, екі ауданға, бізде қазір 200-дей аудан бар, сол 200-дей ауданға, екі ауданға бір-бірден қазір ұйымдастыратын болса, қаржы бөлетін болса, ғалымдарды қосып, мынау әгі жұмысты білетін азаматтарды қосып, мынау племенной хозяйстволарды жасайтын болса, содан асыл тұқымдарды тарату керек. Содан кейін жаңа беларустардың айтып отырғаны дұрыс. Ең кем дегенде сиырдың басы 1000 бас болу керек. 800-900. Содан кейін бізде қазір үлкен-үлкен элеваторлардың жанында комбикормовый заводтар болу керек. Содан кейін сол комбикормдарды өндіру керек. Анау барып сатып алсын. Содан кейін оның бағудың керегі жоқ. Талаға былай шығаратын болса болды. Мына жердің барлықтерін қазір дұрыс бөлінген жоқ. Көптеген қулар, мына латифундистер жерді алды. Бидайды себет, жазғытұрым жинап алады, сатады. Содан кейін қалтасына ақшаны толтырады дағы, қыс бойы жай жүреді былай. Сол жерлердің бәрін жаңағы 1000 сиыр сауатындарға есепте бөліп беру керек. Неге десең, ол бізде өзі бір 20 шақты латифундист бар, олардың фамилиялары бәрі белгілі.
бір чықақ ляқ тұстамайды. Тек бидайды себет дағы, жинап алады дағы, бидайды сатады да, ақшаны қалтасына толтырып алады. Бұл республика бойынша мемлекет, мемлекеттік программа жасау керек. Оған енді қыруар қаражат және кемінде бір оның нәтижесін көру үшін бір 4-5 жыл уақыт керек қой кем дегенде. Ол бір жылда, екі жылда істелі қоятын шаруа емес қой. Жаңағы асыл тұқымдарды әкеліп, оны мамандарды әкеліп, соны оларға арнайы ана мал тұратын қораларды қазіргі заман талабымен салып, оның бүкіл санитарлық ішіндегі жағдайларын бәрін жасау үшін үлкен қаражат және мамандар үлкен көп уақыт керек қой. Жоқ, енді оны уақыт керек деп іштеңе істемей отыратын болсақ, бүгінгі күндікідей сиырын ешкіден азақ үлкен, жылқын қазір ишақтан азақ үлкен. Сондай халға жеттік. Егер оны зүмейтін болсақ, жарайды, өмірді мен де кетем, ертең Назарбаев та кетеді. Бірақ ұрпақ бар ғой, халық бар ғой, ұлт бар ғой, бастау керек қой. Бастау керек те, соның барлықтерін жасау керек. Егер жасамайтын болсақ, бастамайтын болсақ, бізде енді мұнайдың бағасы енді жылдың аяғына жақын кішкене көтерілер. Сол 40-45 деп ойлаймын мен жылдың аяғында. Егер біз ендігі жылды тосатын болсақ, мұнайдың бағасы 60 болады, 70 болады, сонда бюджетке ақша түседі, содан кейін барып тағы да таратамыз деп. Солай жылдар өте береді, ұлт құрай береді, ұлттың сапасы болмайды ешқандай, саны өспейді. Өздерің алып қараңдар, өзбектер неше процент көшті, өсті? Совет үкіметі құлаған кезде оларда 23-24 миллиондағы, қазір 33, 10 миллион қосылды. Бізде 2 миллион қосылды халық. Сонда біз қалай? 9-ші орын деп отырсың. Иә, 9-ші орындамыз. Мына жеріміздің көлеміменен. Ал енді осы жерді қалай игереміз? Ертең бәрі бос қалады ғой. Егер ұрпақ өспейтін болса, ол көбеймейтін болса, егер біз осыларға жағдай жасамайтын болсақ, қайда бара жатырмыз біз? Яғни бұның бәрі халықтың қолынан шеше қоятын шаруа емес. Бұл үкіметтің үлкен саясаты, үлкен қаржы талап ететін, үлкен білікті мамандар талап ететін, және ана біреудің қолында кетіп қалған жерді қазір қайтадан қалпына келтіріп, бұл үлкен бір саяси, үлкен шешім аясында ғана шешілетін мәселе ғой. Егер оны жасамайтын болсақ, ол дамымайды. Мына Европада мен кеше Франциямен сөйлестім. Сол коронавирус жайлы және бір экономист келіншек екен, орыс келіншек, французға тиген. Сол айтады, менің қайнаталарым, ана күйеуінің әкешесі мал ұстайды екен. Солар айтады, соны мен көптеген осы Ресейден, басқа жақтан келген туристерді сол ауыл шаруашылықтарына апарам дейді. Сонда сиырлары оларда шағын ферма дейді. 20-30 сиырдан ұстап отыр, енді асыл тұқым сиырлар, онда автоматпен сауылады, солар сүтін өткізеді дейді. Соған қарап, мен енді ойланып осы немене біткеннен кейін солардың да бір нәтижесі неменесін зерттеп көрсе Еуропаның, егер мүмкін шағын фермалармен, шағын шаруа қожалықтарымен де әсіресе мына ірі қара жағын дамытуға бола ма екен. Соның кейін екіншісі мына қой. Қойды енді олар бүйтіп қаша жасап өсіру, болмаса біздің кең даланың да мүмкіншілігін пайдалануға болады. Енді қазір біз осы соңғы 30 жылда мынау әгі сақ-қоз колхоздарды тарат, бұларды құлат деген үкім 95-96 жылы шықты, ұмытпасам. Не 95, не 96. Содан кейін кадрлармен ешкім шұғылданған жоқ. Қазір міне жастар жүр ғой, бұлар қазір қой бағуға бармайды. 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 Ал енді қойдың санын көбейтсек, егер қойдың сапасын көбейтетін болсақ, олардың салмағы ауыр болатын болса, ол ет. Қой дегенің қалай? Біздің халық көшпенді халық. Қой мен жылқының арасында осы егітілік мал өсірген, сақтап қалған. Қой деген не ол? Қой дегенің жүні киім, терісі киім, еті тамақ, құйрық майы ем. Соныменен күн көрді халық. Сонымен дамыды, сонымен жылжыды. Енді не істеу керек? Әнекей Австралияның технологиясын ғалымдардан, ғалымдарды отырғызып, біздің жерге адаптация жасау керек. Содан кейін мынау көшпелі бағыстық жасау керек. Ол арада машинмен жүріп бағу керек ол.
келді, әкелді, электропастух, мінекі мына жерге қойды. Иә, мына жерде 10 күн шөбін жеді, суын ішті. Содан кейін 3-4 жігіт, міне осы арада отырған жігіттер жетеді. Электропастухты басқа жерге ауыстырады. Бірақ астында джип, пикап. Сонымен келеттегі бақылап жүреді. Болды. Егер біз осы дұрыс Австралияның технологиясына көшпейтін болсақ, біз қойдың санын көбейте алмаймыз. Онда қысшы қой енді бізде қыста бәрібір қораға қамауға тура келеді, оның астын тазалауға тура келеді. Жаңада институт бітірген специалист ретінде бір қазақ ақсақалмен сөйлестім. Сол кезде ол кісі бір 80-дегі адам. Мен айттым енді аға, сіздер мына совет үкіметі құрмай тұрып осы мына қойды өсірдіңіздер, жылқыны өсірдіңіздер, қазір сіз 80-десіз, қалай өсірдіңіздер? Онда өзі ауылдың адамдары бастары бірігіп айтатын көрінеді. Мынау мінекей күздік. Күздігіне бағатын. Неге десең ол семіру керек. Ол жерге мынандай үлкен қазықтарды қоятын көрінеді. Енді екіншісі қыс. Мен айтам, қыстыгүні мен сен секілді сұрақ қойып отырмын оған. Қар жауады. Мынау мал не істеу? Қар дейді, іштеңеде қалмайды дейді. Біздің қазақтың малына. Ең әуелі біз ана қыстықты дайындағаннан кейін оның шөбі қауы мынандай болады дейді. 20-30 сантиметр. Соның үстінен жылқын жібереміз дейді. Жылқы, жылқыдан кейін қарамал, аздаған енді құрт, сүт, анау мынау керек болды ғой. Ең соңында қой жібереді. Түстен кейін қой шығады. Қой ананы қырып алады. Жейді, содан кейін әкеледі, жататын жеріне қамап қояды. Сондықтан олар, оказывается, ана ғасырда ешқандай шөп шауып, андай-мындай істеген жоқ. Қамыс, қамысты шабатын көрінеді. Қамыстан түстеріне былай қора секілді, загон секілді, қар ана үстіне жауып, ерімесін деп соны жасайтын көрінеді. Бірақ бірінші отряд жылқы кетеді. Бірақ жұт болған кезде таяқ ұстап қалған байлар да болды сол кезде енді. Ал енді ол жұт дегенім былай жұтты алып қарайтын болсақ, біздің қазақтың даласында жұт тез-тез болып тұрды. Жиі болып тұрды. Ол таяқ ұстап қалғандар неге? Ол егер қатты жауын жауған кезде ана тебе алмайды. Тебінде алмайды. Аяғы қирайды. Жылқысы бітті. Қойдағы тебе алмайды. Қарамалда тебе алмайды. Соныменен өледі. Ондай жылдар енді бір 20 жылда бір рет қайталанады. Ал енді қазір бізде технология бар. Егер стратегический запас шөптің, жемнің бәрі болатын болса, ан жерге қамайттағы жемін шөбін бере тұрады. Соныменен қыстан шығып кетеді ол қой. Шындығында қазір осы мал шаруашылығы жайлы мені басымды қатырам. Мен өзім малшының баласымын. Жаңа сіз айтып отырған сол малдың ішінде өстім. Көзбен көрген адам ретінде, өйткені 10 жасымнан бастап сол жазда жайлауға, қыста қыстауға, сол қыстың күні шанаға маяда шөпті әкеліп, шашып, соны көзбен бастан өткіздік. Және де мен мына Ақсүйек деген Қанчеңгел Астана кетіп бара жатқан кезде 250 шақырым жерде мен өзім бір 300-ге жуық түйе, бір 200-ге жылқы ұстадым. Ауыл шаруашылығымен айналыспа. Бірақ сол жерде мен мал ұстатпай қатты қиналдым. Мәлде мидай дала, қорасын салдым, үйін қатырып салдым, үйінің ішінде жағдай жасадым. Бірақ анау мидай далаға ешкім қандай ақша төлесең де барғысы келмейді. Мен енді ары нетіп хабарландыру берді, соны қазақ таппағаннан кейін бір қырғыздарды алып келдім. Ол қырғыз құрғырлар арақ ішеді. Біреуге барашып малды жоғалтады, оны қуып жерсек екіншісі келіп арақ ішеді. Сонан кейін амалсыз өзбектерді алып келдік. Енді өзбек атқа міне алмайды. Түйені соңынан жаяу жүріп, содан ана 70 түйе жоғалды, 50 түйе жоғалды, үйір-үйірімен алады да қосымен түйе жоғалып кетеді. Соны самолетпен іздеген күніміз болды. Әбден қиналдым 5 жыл. Малшы жоқ, өйткені біздің жеріміз кен ғой. Еуропада мысалы шағын-шағын ол білінбейді. Жаңағы мәшинесімен жетіп барады, бала шағасымен кеш жақын үйінде отырады, енді 250 шақырымына күнде бізде келіп кете алмайды ғой. Осы жағына мен басым жетпейді енді мына біздің кен далада. Бір үлкен шынымен бір кен шаралар болмаса, далада жүріп малдың басын көбейту деген мысалы анау біздің Шығыс Қазақстан, Ақсуат далада жүретін енді шөпке қолға қарамайтын малдар болады, бірақ оның соңына көнбіз сол бұрынғы көшпенділі өмірін қабылдаған, мына цивилизацияны көріп тұрып, бұдан бас тарта алатын адамдар шыға қоюы неғайбылды.
Ол енді дұрыс айтасың. Біз кадрларды тәрбиелегіміз жоқ. Кадрлардың барлықтерін мына қалаларға әкеліп, кока-кол ішкізіп, қолдарына сигарет беріп, солай қаңғыртып жібердік. Көпшілік анау тележке теріп жүр. Мұның барлықтерін қайтадан қайтару қиын технология болмаса. Бұны тағы да айтатыным. Білгір мамандар мен ғалымдар жаңағы сенің түйе баққан анау үлкен-үлкен жерлерді, үлкен-үлкен жерлерді оны сол электропасту арқылы ұстауға болады. Бірақ қазір чип деген бар, құлақтарында чип болу керек. Содан кейін дрон дегендер бар. Соның барлықтары байқап тұру керек. Мына электрониканың барлықтарын ол қымбат емес, соны қолдану керек. Содан кейін өсіру керек. Сосын біз қазақтың жерін өзі үлкен есеппен есептегенде 7 зона бар. Сол 7 зонаны бөлуіміз керек. Міне, мына зонада қойды ұстауға болады. Мына жерде мінекей түйені ұстауға болады. Мына жерде қарамалды, мына жерде жылқыны. Әйтпесе, бізде қазір ауылға баратын болсаң, кейбір үйде тауық, қаз, үйрек, қой, жылқы, сыр, бір-бірден, екі-екіден, үштен бәрі бар. А білесің бе, қазда 20 түрлі ауру бар. Ол анау сол қарамалға жұғады. Қойда 5-6 ауру бар. Оның барлықтары анаған жұғады. Мен совет заманында мына госагропромның СССР-дің путевкасымен, солардың рекомендациясыменен Канадада болған. Сонда Канаданы байқаған кезде жаңа айтып қалдым, Америкада 2% деп. Оны процент деп есептейтіні мына жерде 10 мың, мына жерде 5 мың қалып тұрады. Оны горд дейді олар. Горд. Бірақ анау пикаппен бараттағы ана мал бағатын, малды өсіретін, малды асырайтын жер 15-20 километр. Бірақ үй бар. Сол үйге барап, оның іші, оны да көрдім мен. 500-500 отелдей. Электро, печка, Аристон, канализация, интернет. А мына жерде мінекей малы. Содан кейін өздері ауысып отырады. Біреуінің 100 басы бар, біреуінің 150 бар. Бәрі былай қалай былай қойған. Бірақ ол ана қалады есептелінеді. Баласы школда, там жолдасы школда, біреуінің жолдасы мұғалім, біреуінікі мына медицина саласында жүреді. А баласы механик. Сол жерде күллі техниканың бәрі жаңағы 10 мың неде қалада. Қала дейді. Онда поселок деген анау деген город, все бітті. Енді аға, мынандай бір термин бар еді. Проклятие сырьевых ресурсов деген, мына жер асты байлығының қасіреті деген. Және де бұл голландиялық ауыл деп, ауру деп айтады екен енді. Жер асты байлығына сеніп қалған мемлекеттің ары қарай дамымай қалатыны. Енді бір ақынның өлеңі бар еді, осы мұнай біздің бағымыз ба, сорымыз ба деп. Мен шөлем көбінесе осы біздің бағымыздан гөрі сорымыз ба деп. Өйткені осы мұнайға біз тәуелді болып қалдық. Осы мұнайдың арқасында кішкене мұнайдың бір кезде 100-ге дейін шыққан кезде сол экспортталды, ол шенеуніктердің басқаның қалтасына, бизнесмендердің қалтасына ақша болып түсті, одан шашыраған халыққа тиді, сонан кейін біз боксерлер елі, штангистер елі, әншілер елі, бишілер елі айналдық. Былайша айтқанда, абай айтқандай, шырылдауық шегіртке, шырылдап жүріп ән салған, көгалды қуып көлейттіп, өлеңмен жүріп жаздалған деп. Сонымен қыс келді. Мына енді қыс деген экономиканың жалпы қыс келді ғой. Енді біз бір сөңдеп ана біреудің есігін қағып, мен ана құмырсқаның есігін қағатын уақыт келді. Енді бір сөңдедік міне. Шынында мен Facebook-тан 5 жыл бойы осыны қасап келдім мен. Бәленбай мыңдаған оқырманым бар. Айттым, осы үлкен спорт, мына бокс дегенді, әнші дегенді, олимпиада дегенді түрлі-түрлі осының бәрін қойып, біз осы ауыл шаруашылығын дамытуымыз керек, өндірісті дамытуымыз керек, ғылымды дамытуымыз керек дегенде, әй, Ахмет, сен немене лағып жүрсің, сен спортты қақын қанша сен? Головкин дейді, ана спортты қақын қанша, әншілерді қақын қанша, сен қызғанасың, сен көре алмайсың. Мен айтам, мына тойханалардың бәрін, бұның бәрі жабу керек деп. Осыны қақсап жүредім, менің ана тура басыма жуынды құятын бәрі. Енді бүгін, кеше осыдан бір апта бұрын, екі апта бұрын Тоқаев айтты. Біз денсаулық сақтау саласын дамытуға ерекше мән беруіміз керек. Қазір бүкіл әлемнің және бүкіл әлемдік экономиканың тағдыры ғалымдардың қолында.
бұл артық айтқандық емес. Әлемнің тағдырын футболшылар, шоу-бизнес өкілдері емес, ғалымдар шешеді. Біз осы жағдайдан сабақ алуға тиіспіз. Я, дұрыс айтты деп, қол соғып отырды. Менің командам күлет, аға, сіз 5 жыл айтып келе жатқан кезде ешкім дұрыс демеді. Енді бидің айтқан байқұс айтады, аузына дуа жоқ дейді ғой. Осы бізді халықты кішкене босаңсытты. Енді шындығында біз малға баруымыз, қайтадан ауылға баруымыз қиын болады. Енді осыны мен ойлаймын, осыны бір бұдан да бір қиналысқа шырағаннан кейін барып, халық есін жиям екен. Бірақ сол кезде кеш болып жүрмей ме деген қауіп те бар ол кезде. Енді мынау аға соңғы реформаторы Түркияның Тұрғыт Озал ғой. Марқұм Тұрғыт Озал жатқан жері кең болсын, топырағы торқа болсын. Сол кісінің қанатты сөзі бар айтқан. Біз түрік халқы, біз Түркия бақыттымыз. Біздің бақыттылығымыз жеріміздің астында мұнай жоқ. Алып қараңдар, жерінің астында мұнай жоқ шыққандардың барлықтары бақытсыз. Бақытсыз, бақыты жоқ. Масыл болып кетеді. Иә, олар жаңағы сен айтқандай схемамен кетті. Мұнайдан түсті ақша, бұл қара алтын. Не керек? Дүние жүзінде біз өзіміздің орнымызды аламыз, қазақ қазір көрсетеді. Лондонның олимпиадасында білесің ғой. Қанша алтын алды? Жетеуін. Жетеуінің бәрін мұнайдың ақшасымен алды. Бөркін аспанға атты. Иә. Ал енді қазақ есірді біз өзімізден қойғалық. Мінекей біз күллі алтынның бәрін жинап алдық. Біздің халқымыз мінекей 17,5 миллион, сол 17,5 миллион қазір мінекей 7 алтынды алды. Содан кейін күмісі қанша, қоласы қанша деп айқайладық. Сонымен бір олимпиаданы қарамайды екен. Біреуін де қарамаймын. Біреуінің атын да білмеймін, бір не футболистердің, не боксерлардың түрін де білмеймін, соған қаным қарсы. Сонымен әншілерге де. Бір әнші шықса, әлемге ойбай бізді танытты, ән шыққан. Бір әнші шыққан кезде бір боксер, бір ана бой без правилдан шықса, сол күні маған траур. Құдай ақы, мен айтам, неге траур дейм? Мен айтам, өйткені балабақшаға барсаң, мектепке барсаң, кім боласың десе, боксер болам, біреудің жағын сындырам, ана бүйрегін түсірем, не болмаса әнші болам, шырылдаушы жігітке болам дейді. Әкеу, бізді елді не асырайды сонда біз? Мұнай бітпей ме, жер асты байлығы? Деп мен 5 жыл бойы қақсап келдім. Енді шынымен сол жағдай келді, бірақ әбден кішкене тұралаған кезде келіп отырды, енді есіміз жиып қайтадан адам болып келу үшін ауру баттандап кіреді, мысқалдап шығады дейді ғой. Осы дарақылық біздің түбімізге жете ме деген қорқыныш бар. Бұл дарақылық бізді әбден әлсіретіп жіберуі мүмкін. Егер бізде ұлттық идеология болмайтын болса, жаңағы тойқана дейді. Мен мына неге Шымкетке барғанда көрдім. Үлкен бір көше тойқана, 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 тойқана. 500 адам, 1000 адам. Сұраймын, мынау не деген үлкен тойқана, бұл дейді 1000 адам сияды, мынаған 500, мынаған 300, ең кішкентай 300. Сұраймын ғой, бұның немене керегі бар деп. Неге десең осыншама халықта жоқ қой, бұнда күнде бұл ойын сауық па десем айтады, иә, мына 1000 жиналады дейді. Өшінемен кіреді. Иә, содан кейін, анау, нелерін конвертке салып өздерінің ақшасына келеді, анау әгі той өткізген жинап алады, оның ешқандай аса шығыны жоқ. Бірақ ана келген адам өзінің тамағын жейді, өзі билейді, өзі көңілденеді, содан кейін үйіне кетеді. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын. Да, жұлдызды санайды да, қайтадан қайтады. Бұл осыны қою керек қой енді. Не деген сұмдық? Қойғымыз келсе де, қойғымыз келмесе де, мына өзі өмір қойғызып отыр ғой. Аға, мына 32-ші жылы мен бір нағашымнан естідім, бір ақын өлең шығарған екен қазаққа. Сенде жоқ қулық сымдық тәсілайла, жаралғаннан іздемедің байлық пайда, қонақ жайлық мырзалық сорың болып, сүйегің қалар мекен құм мен сайда деп. Соның айтқаны айдай келіп, мысалы сол кезде 6 миллионнан астам халық болған екен, содан 2 миллион халық қалды ғой. Иә. Біздің мына Үржарда, Шығыс Қазақстанда 3 миллионы қырылып кетті аша жылда. Шығыс Қазақстанда менің бір банкінің бастығы болды, сол ағам айтады да, мына көктемде Майовкада демалып жатқан кезде ұйықтап кетсем, екі орыстың шалы әңгімелесіп отыр дейді. Сонда естерін алып айтып отыр дейді да, арбаға бір картоба келіп, сол ашаршылық кезде көкөріс әкеле жатқан кезде аш қазақ келеді да, ана бір картоп алмақшы болады дейді. Сонда әкем жағынан салып қалса, ана өліп қалады дейді.
әбден әзіреген қазақ байқыз. Қалтасынан бір малдың ақшасы шығады дейді. Ана маңайдағы ауылдан жібереді екен бір мал бірден алып келді. Сонда бір орыс өлмепті. Бір орыс өлмепті. Сол жақта біздің ұржарда Новоандреевка, Новоалексеевка, Кировка орыстың ауылдары жетеді ана таудың өзенінің бағасын. Бәрі орыстар тұр. Бір орыс өлмепті. Қазақ байқыз қазақ сол малдан басқаға біз ана бейіміз басқаға көңіл аудармады да. Өзеннен балық тауламадық. Картоп текпеді, капуста текпеді, кішіне кекпеді, қырылып қалды. Қазір қарасақ, қазірде біздің қазағымыз бәрі өкіметке қол жайып, болмаса бір компанияға қол жайып отыр. Басқа халықтардың үйі бар, жағдайы бар, дүнгенді алайық, ұйғырды алайық, түркті алайық, орысты алайық. Осы келе жатқан кризисте ең запа шегетін тағы да осы қазақ сияқты. Тағы сорлы қазақ болады. Сорлайтын сорлы қазақ болады. Неге десең, мен жаңа тағы да қайтадан келейік. Ұлттық идеология болу керек. Ұлттық идеология, анау телевизорге шығатта, мен ана Қазақстанның телевизорын көрсем, ана ауызынан ені микрофонды тұғаттағы, осы айтпайтын өлең жоқ, билейме керек, ал енді сол арада, егер өздерін шығаратын болса, тағы да басқаларды, неге десен, қазір өмірді көрдің, жасың бұлай еңкейіпті қалған жоқ. Тауға шық көл жатқан адамдарды, сол арада сөйлететін болса, сол арада бір диспут болатын болса, ие, бір жерде мүмкін дұрыс айтпасың. Бірақ 70, айтып отырған 70 пайызың дұрыс, екіншісі 30 пайызың дұрыс деп айтады. Содан кейін содан тұжырым шығару керек, содан кейін ұлттық идеология туады, ұлттық идеология туғаннан кейін ұлттық программа болады. Ал егер түкістемейтін болса, жаңағындай өзі солағы мың адам сиятын тойқана, содан кейін жаз бойы өлеңін айтады, қысты күні әйтеуір там бір соғымын сойып алады тағы отырады. Ол анау әгі картошка деппейді, басқанды екпейді, басқанды істемейді. Бір екі-үш ауылды жерде там биесі жүр, бір екі-үш сиыры жүр, соны тартқылайды. Оның беретіні 2000 литр сүт бар беретіні. Ол 2000 литр сүт деген не? Егер сол анау Европаны алып қарайтын болсақ, Американы алып 17-18 мың литр 300 күнде лактация дейді. 300 күн. 17-18 мың литр береді. Біздің сиыр 2-ақ мың береді. Испанияның ешкісі 3,5 мың литр сүт береді. 300 күнде. Мен ана Әлиханның 15 томдығын оқып отырғанда, соны осыдан 100 жыл бұрын сол Данияның, Швейцарияның сиырлары қанша сүт береді, қанша ет береді, қойлар қанша ет береді, соның бәрін жазып кеткен. Сол кезде кооператив құру керек, шаруашылықтарды ірілендіру керек, малды асылдандыру керек деп осыдан 100 жыл бұрын айтып кеткен екен. Сол кезде Ахмет Байтұрсынның айтатыны бар. Ас деген қазақтыққа керек жоқ. Ас береді ғой. Аста шығын көп болады. Оны тоқтату керек. Білім жарысымен айналысу керек. Ыбырай Алтынсарин осыдан 130 жыл бұрын айтқан екен. Өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызды. Айшылық алыс жерлерден көзді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Аты жоқ құрарбаны мың шақырым жерге күн жарында барады. 130 жыл бұрын қақсаған, оян деді, біз әлі оян алмай жатырмыз. Енді мен ойлаймын, ұлттық идеология дегенде сол алаштың идеологиясын зерттесе, солардың айтқан сөздерінің бәрі қазақтың жарайды тілін, салтын, дәстүрін сақтау керек. Оны сақтау. Бірақ Европаның ғылым мәдениетін меңгеріп, мал егесің бе, асылдандыр. Егін егесің бе, асылдандыр деп Әлихан айтқан. Сол алаштың идеологиясын алып, қазір соны маңайына жұмылдыратын болса, бізде әлі енді Құдайға шүкір мынандай жеріміз бар, әлі талантты халқымыз бар. Жағдайды түзетіп алуға болады деген үміт бар енді. Үміт шайтан дейді ғой. Өзіңіз қалай ойлайсыз? Мүмкіншілік бар. Дұрыс айтасың. Біздің халықтың ішінде талантты азаматтар жеткілікті. Бірақ жаңағындай егер демократияға қоғам бет бұратын болса, мына диктатураны жоятын болса, мынау режимді жоятын болса, сол кезде барып біздің халық түзеліп оңалып кетеді. Ол кезде мықтылары бір сатыға шығады, одан мықтысы одан басқа сатыға шығады, сатылап-сатылап жүреді. А қазір саты да жоқ, іштеңі де жоқ. Режим, диктатура, бәрінің аузын жабу керек, полицияны көбейту керек, солардың жалақысын көбейтіп жатыр, содан кейін олардың басына құйып жатыр, ешкім көшеге шықпасын, митинг өткізбесін, пікір айтпасын, айтатын болса, желкелерінен сүйреп, мына рай отделі бар, гор отделі бар, сол арада ұрғанын ұрып, соққанын соғып, 15 күнге жауып жатыр,
осыны қоймайтын болсақ, егер диктатура мен режим осылай жүре беретін болса, біз ұлт ретінде әбден осалдап ауыр қалға жетеміз. Осыны қойғызу керек. Саяси реформаны жүргізу керек, экономикалық реформаны жүргізу керек. Әйтпесе, бас кезінде айтты, экономикалық реформаны жүргіземіз. Қайда экономика реформасы? Экономикалық реформа қайда? Жоқ. Саяси реформаны сосын жасаймыз деді. Саяси реформа деген мүлде жоқ. Мінекей қазір митинг туралы заңды анау қарап жатыр парламент. Енді ол парламентте тек жоғарыны тыңдайтын, жоғарыны мақтайтын жағымпаздар менен коррупционерлер ғана отыр. Басқа жоқ ол жерде. Басқа топ жоқ. Бүгін уақытыңызды бөліп біздің каналға кеп сұхбатыңызды бергеніңізге мыңда бір рахмет. Ал құрметті Нұрсила каналының көрермендері, үмітсіз шайтан дейді. Абай атамыз айтады, жамандықты кім көрмейді. Үмітін үзу ол қайратсыздық дейді. Қары қалың қатты қыстан кейін көгі мол жарқын жаз келмеуші ме дейді. Бірақ ол жаз экономиканың жазы ғой, халықтың жағдайы айтып отырғанбыз. Өздігінен өз келмейді. Оны келтіретін сізбен біз. Негізгі халықтың болашағы халықтың өзінің қолында. Оны сырттан келіп американистер, не араб, не қытай, не орыс басқа біреу жасап бермейді. Әр халық Сұлтан Махмұт Торай ғырып айтқандай, қараңғы қазақ көгіне үрмелеп шығып күн болам деген сөзді әрбір қазақ айта білу керек. Біз бүгінгі мен емес, Ахмет Байтұрсын айтқандай, ел бүгіншіл, менің ертең үшін деп. Ертеңгі болашақ ұрпақтың қамын ойлауымыз керек. Сондықтан бүгін біз қаласақ та қаламасақ та мына дарақылықты тойдың бәрін қойдық қой. Енді кінәні басқадан іздей бермей, үкіметтен көп нәрсені бірігіп талап ету керек. Бұны бейбіт жолмен де істеуге болатынын кеше біздің өзіміз қарапайым ғана талап етіп, мына халықты алдап жатқан алаяқтық лотереяны жапқызуға мүмкіншілік жасадық, жабылды. Соңен қалалым деген әретіп шіретіп жатқан ұрпақтың санасы олап жатқан хабарламаны қазір 600 мың астанам көрді, бәрі айғайлап шулап жазды. Кеше президент Тоқаев оны да жабылсын деп қаулы алыпты. Енді ары қарай мына демократияға бет бұрған мемлекеттің ғана алға жылжитыны ол даусыз. Оны тарихтан да білеміз. Сондықтан біздің елде демократия, жалпы қазақ өзі бұрын дала демократиясы болған ғой. Сол дала демократиясы қайтадан орнап, мына ұланбайтақ бабалардың қалған жерді болашақтың игілігіне айналдырамыз деген сеніміміз бар. Ол үшін бәріміз белсенді болуымыз керек. Салымызды суға кетірмеуіміз керек, еңсемізді түсірмеуіміз керек. Жын ойнақтан, хакаку-сакакудан ғылым білімге қарай бет бұруымыз керек. Үмітіміз үзбейік. Ойларыңызды осы комментарияға жазып отырыңыздар. Келесі біздің хабарымыздың қонағы кім болғанын қалайсыз, оны да жазып кетіңіздер. Балташаға үмітті үзбейік. Жақсы өскелең ұрпақ бар. Абырай Алтынсарин айтқандай, желкілдеп өскен жас шөптей, жас өспірім достарым, сендерге бердім батамды деп. Бізде енді орта ұрпақпыз, жастарға білгенімізді айтайық, үмітіміз үзбейік. Жақсы күндерде кездескенше сау, сәлемет болыңыз. Рахмет.